Шахарда эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Өткен тәуліктің өзінде 342 адам коронавирус жұқтырған. Қаланың бас дәрігері тәз вирусына шалдыққан 115 жүкті әйел барын мәлімдеп, саулықтарына алаңдап отыр. Өте үлкен бұл цифра 115 әйел. Яғни жүкті әйелдер олар қорғалған емес. Жүкті әйелдерге вакцина салуға болмайды. Алайда оларға жұқтыру ықтимал деп біз олардың яғни жолдастарын немесе туған туысқандар вакцина салдырмаса жұқтыру солардан ықтимал деп отырмыз. 115 әйел бізде қазір ауруханада жатыр. Қалалық инфекциялық орталық, қалалық перинаталды орталықта сол жүкті әйелдер босанады. Бас дәрігердің айтуынша бос төсек орындар жеткілікті. Бүгінде ауруханаларда 2200-ге жуық төсек орын бар. Қазіргі таңда оның жартысында вирус жұқтырғандар емделіп жатыр. Яғни төсек орынның 50% толып қойған. Ал дертке шалдыққандардың үйде жатып емделуі адам өмірі үшін қауіпті екен. Егер үйлеріңізде тұмау белгілері болатын болса, және де басқа да болса аурулармен ауыратын болсаңыздар, сіздер үйде жатып емделмеулеріңіз қажет. Осы мобильді бригадаларды шақырсаңыздар, емханадан мобильді бригадалар барып, үйлеріңізде емдейді, және де олар мониторинг жасап, бақылап отырады. Қалалық инфекциялық орталыққа түсіп, ауыр жағдайда түсіп жатқан науқастардың 98% үйлерінде 7 және 10 күн емделгендер. Бірде бір медицина қызметке жүгінбегендер. Сол үшін құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, біз талап етеміз. Егер сіздерде тұмау белгілері болса, немесе басқа да осы ауру белгілері болса, дереу арада жедел жәрдем немесе емхананы шақыру қажет. Жыл басынан бері емделіп шыққандар саны 7853 адам болса, коронавирустан 200-ге жуық адам мерт болған. Айта өтейік, дәрігер мамандар аты жаман инфекциядан сақтанудың бірден бір тиімді жолы вакцина ектіру екенін ескертеді. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Роман Перімқұлов, Нар-Ньюс.